Павлодар мемлекеттік педагогикалық институтының серпін бағдарламасы бойынша оқитын студенттері елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың болашаққа бағдар рухани жаңғыру мақаласын талқылау үшін Қазақстан қалаларын аралап жүр. Бұл жолы Петропавлда болған олар жергілікті жастармен жүздесті. Манаш Қозыбаев атындағы Солтүстік Қазақстан мемлекеттік университетінде өткен кездесуде маңызды құжаттың мән мазмұны айтылып, латын әліпбиінде сөз болды. Студенттердің айтуынша, қазақ тілінің латын қарпіне көшуі заман талабынан туған ілкімдес. Жастарымыз болсын, үлкендеріміз болсын, латын тіліне көшу деп түсініп тұр. Негізі олардың түсініктері қате. Латын біз тіліне көшмейміз, латын әліпбиіне, латын қарпіне көшеміз. Біз жастар қолдаймыз оны әрине. Себебі бізге түсінікті, бәрі оңай түрде жеткізіледі.